Қазақстанда жыл сайын 12 мыңнан астам полиция қызметкері өз еркімен жұмыстан кетеді екен. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаевтың айтуынша, бұған полицейлердің төмен жалақысы мен әлеуметтік көмектің жоқтығы себеп. Енді үкімет тәртіп сақшыларының еңбекақысын көбейтіп, пәтер жалдауға берілетін өтемақыны да 100%-ға жеткізбек. Ал сарапшылар полицейлердің жағдайы жақсарған сайын, олардың жұмыс сапасы да арта түсу керек деген пікірде. Қазақстандық полицейлердің жағдайы қазірден әлдеқайда жақсы болады. Бүгін үкімет сағатында сөз алған министр Ерлан Тұрғымбаев ішкі істер саласында жасалатын бірқатар өзгерісті айтты. 2021-2023 жылдар орталығында полиция мен ұлттық ұлан әскері қызметкерлері жалақысы өседі. Бірінші кезеңде аз қамтылған сержанттар, кинологтар, участок полиция көмекшілері, күзет және басқа қызметкерлері жалақысы 15%-дан 58%-ға дейін көтеріледі. Тұрғын үй үшін өтемақы алатын бөліністердің саны 27%-дан 78%-ға дейін өсті. Осылайша ішкі істер министрі кезең-кезеңмен полицейлерді 100% тұрғын үймен қамтамасыз етеміз деп отыр. Ал сенаторлар полицейлердің әлеуметтік жағдайы жақсарса, қоғамдағы тәртіп те жұмыс сапасы да артады дейді. Өйткені көпшіліктің полицейге деген сенімі әлдеқайда төмендеп кеткен. Не особо защищают людей. Ешкімге сенуге болмайды бәрі қазіргі заманда. Заңға қайшы жұмыс істейтіндер де бар. Барлығы бірдей деп айтуға келмейді. Сондай-ақ министрлік көші-қон полициясының бірқатар міндеттерін өзге министрліктер мен әкімдіктерге тапсырған. Енді тәртіп сақшылары тікелей өз міндеттерімен айналысады. Ал кей сарапшылар азаматтық қоғам мен полицейлер арасында байланыс мүлде жоқ дейді. Мы готовы, чтобы бюджет. Қаражаттың көбірек бөлуіне қарсы емеспіз, бірақ бұл полицияның жұмысына енгізілейін деп жатқан өзгерістерге сай болу керек. Олар біздің арыздарымызға құрметпен қарайтын кәсіби маман болу керек. Тек заң емес, халыққа қызмет етуі қажет. Азаматтық қоғам мен полиция арасында байланыс бар деп айтқаным әділетсіз болады. Бұған қоса енді ішкі істер органдарында жұмыс істейтін полковниктер мен майорлардың да зейнетке шығу жасы ұлғайтылмақ. Министрдің айтуынша, толықтай жаңару алдағы 2 жылда аяқталады. Гүлнәс Сайлауқызы, Нұркен Тоқмурзин, Информ бюро, Нұр-Сұлтан. Елімізде болып жатқан ең өзекті, өткір, шынайы ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыздар. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып пікір қалдырыңыздар. Сөздің шыны керектің барлық шығарылымы да осы жерде болады. Информ бюро, ақиқатын айтайық.